Биыл жоғары оқу орындарына түсу үшін 112 мың грант бөлінді. Оның басым бөлігі инженерлік машина өңдеу құрылыс салаларына бақталған педагогикалық мамандықтарға басымдық беріліп отыр. Сондай-ақ биыл алғаш рет ішінара оқу ақысы бар сараланған гранттар енгізілді. Машина өңдеу, инженерлік, өңдеу және құрылыс салаларына 19344 грант бөлінген, педагогикалық ғылымдарға 13735, ақпараттық-коммуникациялық технологиялар саласына 10903 орын бар. Ал жаратылыстану ғылымдары математика және статистика бағытына 8300-ге жуық грант қарастырылып отыр. Білім министрлігі жыл сайын грант тізімін еңбек министрлігінің кадрларды даярлау мақсатында жасалған болжамы бойынша бөлет. Биыл жалпы гранттың 60% инженерлікке бағытталып отыр. Одан бөлек министрлік серпін бағдарламасына 4000 тығыз қоныстанған және батыс өңірлерінің жастарына 5000 грантты арнап отыр. Сондай-ақ су тасқыны болған аймақтардағы түлектерге арнайы білім гранттары қарастырылады. Бакалавриатқа түсу үшін 79 мыңға жуық грант бөлінген, ал магистратураға 13 мың, докторантураға түсуге 1900-ден астам грант берілді. Жылдан жылға білімді жастар үшін мүмкіндік кеңейіп келеді. Мен инженер мамандығын таңдап жүргенмін. Кеше ОБТ кестесі шығыпты. Бағыма орай, дәл менің мамандығыма грант санын биылдап бастап көбейтіп жатыр. Елімізге қажет мамандықтардың грант саны көбеюіне жастарға да өте жақсы болды. Қазір медициналық жоғарғы оқу орындарында студент тым көп. Сондықтан денсаулық сақтау министрлігі ақылы оқитын талапкерлерді медициналық жоғары оқу орындарына қабылдауға квота енгізу мәселесін қарастырып жатыр. Сондай-ақ 10 жылдық медициналық білім беру бағдарламалары құрылады. Осы жылдан бастап университеттердің клиникалық материалдық базасына сәйкес сапалы оқытушы профессор құрамына сәйкес квота қойылады. Квота. Ол дегеніміз саннан сапаға көшу деп түсінуге болады. Биыл жоғары оқу орындарына түсу үшін талапкер кем дегенде 50 балл жинау керек. Ұлттық жоғары оқу орындарына 65 балл, денсаулық саласы бойынша 70, педагогикалық мамандықтарға шекті балл 75. Ал шығармашылық емтихан тапсыратындар оқу сауаттылығы мен математикалық сауаттылықтан кемінде 3 балл және Қазақстан тарихы пәнінен 5 балл жинауы тиіс. Арайлым Қанатқызы, Олег Федоров, Астана Таймс.